Достар, сіздермен Табыққа және бүгін бір не түсіреміз, достар? Керемет видео болады, өйткені бұл да біз көптеген тайбермен не істеуге болатынын көрсететін боламыз. Бірінші қайтып жасайтынын да көрсетемін. Бірінші біз супер сила жасаймыз. Қараңыздар, достар, мені түрімді көріп тұрсыздар. Тан та тан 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 та тан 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 та дан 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 та тан та дан. Достар, көріп тұрсыздар ма, мен ұшып барам. Има жүрмін ғой. Мен осындаймын, достар. Бұны қалай жасайды, достар, соны білгіңіз келсе, бірінші тая деп жазасыздар да, мына кітапты аласыздар, сосын тербезді аласыздар, тербез без. А сосын не істейміз? Да, біз нені өзгертейікші. А, жоқ, тұра берсін. Артқа қарай барамыз. Былай, артқа қарай, былай, былай. А, мен түсіндім, мен түсіндім, уже үйреніп алдым. Андаған үшін не істеу керек қой? А, түсіндім, не болды. Өзің қарасын бүйтесің. А, иә, болды, түсініп алдым. Так, жанында крипер кетіп барады. Бұл тек жаңбырда или судың ішінде істей аласыз, достар. Так, мен өзім ағылшын пісіп кетті деп. Осы затты аласыздар, ішінде, ей, ішіне кір. А, міне, болды, кіріп қойды. Міне, қоссақ, бізде осындай кербез шығады. Міне, бағанағы біздің кербезіміз. Супер сила, супер сила, супер сила, супер сила, супер сила, супер сила, супер сила деп халықтап ұшамыз. Біз құспыз, 100%. Но бағанағы жағымыз ғой. Мә, қозғалмай қалады екенбіз да, мен түсінгенім бойынша. Ал енді келесіге көшейік қыртпай. Так, неге осылай жүре берейік біз? Қара, қара, қара. Да, былай ұшып көрсек, қалай көрінеді екен? Ұша алмаймыз ба? Да, былай ұша алмаймыз, түсінгенім. Былай ұша алмаймыз. Хе-хе, біз домалаймыз, прикинь. Төбеге лақтырамыз, бәсе, ұшамыз ғой осылай да. Біз кеттік, келесісін көрсетейін қыттай. Так, міне, келесі осылай найзағай шығады. Ал біз оны шошқаға атсақ, ол шошқаға атсақ. Так, шошқа келе қалды. Мына қай жаққа атып жатырмын өзі? Жоқ, мен камераны өзгерттім, достар, уже надоел болып кетті. А, звук деппін ғой. Пісіп кетті. А, міне, болды. Енді шошқаға атсақ, шошқаға. Ой. Кетіп қалма, шошқа. Олар, ол пименға айналып кетеді, пименға айналып кетеді, достар. Пименға айналып кетеді. Ал енді оны шетелге атсақ, ол ведьмаға айналып кетеді болады. Ну, бұны қалай жасайды? Бұны қалай жасайды? В общем, бізге кітаптардан бізге запыл емес. Так, оны мен таппай жатырмын. Ой, так, жазайықшы соны керісінше. Оны бүйтіп жасауға болады. Ол үшін не керек? В. Я деп қойып кетсең қуамын мен. Вр. Жоқ, вр емес. Жоқ, мен білмей тұрмын. Достар, мен ұмытып тұрмын да. В, р десең келмейді. Бұның қасында. А, жоқ, жоқ, жоқ. П керісінше. Мен қателесіппін. П, В. Да, право деп жазсаң дейді оны. Онда ештеңе жазбай ақ істейік. Так, әлде сонда. Да, осы сияқты. Да, қарап көрейік, мен дұрыс ойым дұрыс па, жоқ, дұрыс емес па. Да, мен тербезді ұмытып кеттім ғой. Тербез. Тербезді. Осы не еді? Қарап жүрші. А, бұл таян. Найзағай түсірсе, жоқ, тимей қалып кетті. Найзағай түсірсе, сол деген сөз, бірақ бұл емес. Мен түсіндім, бұл емес деген сөз екен деп қуып отырсың. Ес. Мен YouTube каналымда көптен бері видео шықпай кетті. Иә, иә, видео шықпайды. Шықпас, шықпас. Сол осы жерден тауып аламыз. Бір қатарды қарап шығайықшы. Тұр. Осы ғой. М? Осы емес пе? Әлде осы ма? Тербез шығады бәрі. Бұл да емес екен. Так, қараймыз. Мына осы қатардан қарап шығайықшы. Және бұны көрдік, иә, бұл емес болып шықты. Бүкіл қатарды бұл бесті дұрый. Жоқ, мына қатарды қарап шығайық. Да, мына қызылды білесіздер ме? Киім вообще алынбайды. Сиқырласаңыздар. Мен білемін оны. Ә, жоқ, осылар, осылардың біріншісін аламыз. Бір деп тұрады. Да-да. А, мен тербез, блин, мен тербезді ұмытып кете беремін. Да, тербез осы ма? Да, осылай бір сағат жүремін енді. Хей! Да, криперге атса не болатынын білесіздер ме, достар? Қызық көрсетейін ба? Бұл криперге тисе өте қатты жарылады. Бұл найзағайдың ұшы тимеу керек криперге. Мен жоқ, өздеріңіз бірдеңе тауып алыңыздар және сау болыңыздар. Каналға лайк баса салыңыздар, пожалуйста. Бір болмаса лайк. Ал тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен Пабыққа, және видео аяқталды. Бас. Өздеріңіз тауып алыңыздар. Криперге или пингвинға, или жительге атып көріңіздер. Криперде ол атылады, видимо, кетіп бара жатыр. Жительге атсақ бір осындай ведьмаға айналады, анау тұрған. Сосын ал егер шошқаға ататын болсақ, біз одан пиглин шығады. Сіздермен болған мен Пабыққа деп қайтадан айтайын. Сіздерге рахмет. Назар аударғаныңызға.